Ал Қостанайда жан жылуын сыйлатты қайырымдылық акциясы басталды. Жастар бастамаларын қолдау орталығы мұрындық болған іс-шараның мақсаты мұқтаж жандарға материалдық көмек көрсету. Қайырымдылық шарасы басталған 2-3 күн ішінде 60-тан астам қала тұрғыны штаб бөлмені арнайы іздеп келіп, артық жылы киімдерін тапсырған. Келушілер легі әлі де толасар емес. Ұйымдастырушылар бұйымдардың жарамды тозбаған әрі жылы болғаны жөн дейді. Бүгінге дейін қабылданған заттар талапқа сай келеді. Тіпті пайдаланбаған жаңа киімдерді сатып әперіп жатқандар да бар. Киімдердің өлшеміне шектеу қойылмайды. Наурызым ауданында да осындай штаб ашылды. Аталған қайырымдылық шарасы бір айға созылады. По окончании акции. Акция аяқталысымен жиналған бұйымдарды тізім бойынша үлестіреміз. Ол әлеуметтік қамту орталығы мамандарымен бірлесе отырып жасалады. Қазіргі күнде аз қамтылған отбасылардың, ата-ана қамқорлығынсыз қалған балалардың есебі анықталуда. Балалар үйлерімен тығыз байланыстамыз. Киімдерден бөлек ойыншық, тұрмыстық техника, азбайтын азық-түліктер де қабылданады.